Ал біздің елде айдың күнің аманда қызылша ауруы көбейіп дерттендеді. Апта сайын мыңнан аса адамнан белгісі анықталып жатыр. Бүгінде 13 мың адам қызылша ауруын жұқтырды, оның 11 мыңы балалар. Жасыратыны жоқ, қызылшаны жел шешекпен, яғни көрді ветрянка деп ойлап, жеңіл қарайтын ата-аналар да жоқ емес. Қазір 30-дан астам баланың ауруы асқынып, реанимацияға түскенін ескерсек, жүрдім бардым қарайтын нәрсе емес. Эпидемиологиялық жағдайдың асқынуына негізінен екі фактор әсер етіп отыр. Бірі COVID-пандемиясы кезінде жоспарлы вакцинацияның өткізілмей қалуы, екіншіден ата-ананың баласына екпе салдырудан бас тартуы. Аурудың алдын алудың жолы бар екен дәрігерлер айтуындай айтып жатыр. Тіпті еліміздің бас дәрігері жұрттың көзінше немересіне екпе салдырды. Бірақ сонда да сенімсіздік басым. Кей азаматтар діни ұстанымына қатысты бас тартатыны көрінет. Діни басқарманың пәтуәсі бола тұра вакцинаны кімдер харам деп жүр. Вакцинация адамзатты қынадай қырылған індеттерден құтқарып келе жатқанын қалай түсіндірсек болады. Саянешан осы жайлы ойланып, мамандарды әңгімеге тартты. Қазақстандағы эпидахуал күрделене түсті. 10-шы қарашадағы дерек бойынша ауру жұқтырғандар саны 13 мыңнан асқан. Дені балалар. Науқастанғандардың 65%-ын 5 жасқа дейінгі балалар құрап отыр. Бұл үлкен көрсеткіш. Егер де адамдардың арасында мысалы бір адам тұмауға қарсы екі адамды жұқтыратын болса, мысалы бір кездескен кезде қызылша ауруы бір мысалы ортада отырғанда 17-18 адамға дейін бірден жұқтыруы мүмкін. 8 мыңнан астам адам вакцина алмағандар. Бірінші ол жеке сенім бойынша, екіншілер діни көзқарас бойынша, үшінші вакцинаға сенбейтіндер. Ең көп жағдай Алматы, Шымкент, Алматы облысында, Жамбыл облысында. Қазір ресми мәліметтерге сүйенетін болсақ, 30%-тік балалар ата-анасының діни көзқарасына байланысты екпеден бас тартып жатыр. Екпе салдыруға дәстүрлі ислам қағидаттары қайшы ма? Оны дінде қалай қарастырады? Емделу шариғатқа қайшы болмаған тәсілмен жасалынса, ол дінде құпталады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұстанымы екпе емделудің тәсілі және ол шариғатқа қайшы емес. Діннен бөлек қоғам пікірі вакцинаға сенетіндер мен сенбейтіндер болып екке жарылды. Бірі вакцина қажет десе, келесі тарап мүлде қажеті жоқ деген уәжде. Пайдасы тигізетін болса, әрине қажет ол. Себебі балдар біздің болашағымыз. Мен ойлаймын, ол қажет емес сияқты. Өзіміз былай көбі мынау коронавирус болғанның өзінде вакцина алмағандар нормально жүр ғой. Вакцина қажет емес ау. Бұл да енді әлемдегі төртінші бизнестің бір түрі ғой, денсаулық деген. Жоқ, қажет емес. Бала болғаннан кейін бала үшін өмір сүреді, қажет деп ойлаймын мен өз ойым. 32 жастағы Қосшы қаласының тұрғыны Дәулетбек Темірбекұлының бір баласы бар. Дерт дендеп тұрған шақта қатерді сезінсе де, саналы түрде вакцинадан бас тартып отыр. Басты себеп сенімсіздік пен қорқыныш. Вакцинадан қорқатындай бірнеше себеп бар. Оның бірінші себебі балалар вакцинасының сапасына күмән бар. Бірнеше жайттарды естіп көріп жатамыз. Сол нәрсе қорқынышты. Екіншісі, ол медицина саласындағы қызметкерлерге кішкене күмәніміз бар. Қызылша өте қатерлі. Вакцинаның кері әсері жоқ дегенді ел тұрғындарына жеткізгісі келді ме? Санаулы күн бұрын денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният немересін жетелеп бас қаладағы емханалардың біріне вакцина алуға барды. Бұдан бөлек ведомство басшысы екпе алмағандарға қандай қауіп төнетінін айтып үндеу жасады. Пневмония аурулары, сонымен бірге атит сияқты көз, адамның көз ауруына, тіпті көрмей қалуына әкелуі мүмкін. Бүгінгі таңның өзінде стационарда 3 мыңнан астам бала жатыр. Оның 30-дай бала ауыр жағдайда. Сондықтан қандай да бір қайғылы жағдайды жеткізбеу үшін өз-өзімізді күтуіміз керек. 6-шы қарашадан бастап жоспарлы және қосымша екпе салу жүргізіле бастады. Оның басты себебі елдегі 727 мектепте 1083 балабақшада қызылша жұқтыру дерегі тіркелген. Дертке шалдыққандардың 83%-ы 14 жасқа дейінгі балалар, жас өспірімдердің 2,9%, ересектердің 14,1%-ы қызылшамен күресіп жатыр. Арнайы емі жоқ ауру.
Сол себепті бұның бірден бір жаңа алдын алу тәсілін ол вакцинация ғана. Аурудың жоғары деңгейі 4 өңірде тіркелген. Шымкетте 2283, Алматыда 2217, Жамбыл облысында 1605, Ақтөбе облысында 940 адам сырқаттанған. Республикада күніне 300-ден астам бала айықса, 400-ге жуығы ауруханаға түсіп жатыр, дейді мамандар. Бас қалада да жағдай мәз емес. Обращаемость в среднем где-то. Қазір бір күнде шамамен біз 70-80 адамды қабылдап жатырмыз. Көп жағдайда жөтел, дене қызуы, бөртпе белгілермен келеді. Қазір ауруханада 200-ден астам бала емделіп жатыр. Әлем бойынша қызылшаға қарсы вакцинация басталған 1963 жылға дейін әр 2-3 жыл сайын ірі эпидемиялар қайталанып тұрған. Бір жылда кемі 2,5 миллионға жуық адам өмірден өтіп отырған. Мұндай қорқынышты оқиғалар Қазақ даласында айналып өтті. Бегені тарихтан белгілі. Әжелерімізден білеміз, бір отбасында мысалы 10-13 бала туған болса, олар мысалы өсе келе қызылша қынадай қырып деп айтады, қызылшаға шалдығып, сол баладан бір-екі ғана бала мысалы ересек жасқа дейін жетіп отырған. Елдегі эпидахуалдың қашан оңалары белгісіз. Екпе жұмыстары келер жылғы қаңтарға дейін жалғасады. Бірақ оны алуға медицина мамандары ешкімді мәжбүрлей алмайтыны тағанық. Саян Ишан, Мухаммед Әлі Тілдабаев, Азамат Саметов, 7 күн.